Драше фирмасының осындай хит кушоны келді, соңғы моделі шыққан. Мынаны қыздар қолданып, екінші рет повтор алып жатырмыз. Ал Драше фирмасының осындай умывашкасы бар, мен өзім қолданамын, өте күшті, любой кожаға келеді, бетіңізді тартып тастамайды. Сосын осындай корейский Фармстайлдың пенкасы бар. Қазір көктем мезгілі, SPF кремсіз көшеге шығуға болмайды. Осындай SPF креміміз бар. Қолдарыңыз жарылып кете беретін болса, осындай шағын ғана қолдың кремі бар, сумкаларыңызға алып жүргенге. Және осындай золотой маска бар, мынаның да эффектісі өте күшті. Коллагеннің сывороткасы, Киконың помадасы, тканевый маска, осындай имбирдің бальзамы бар, клубничный бальзам бар, витаминге толы. Және осындай көз айналасына арналған крем бар, Киконың тональный бар и Estee Lauder. Мынау барлық тонға кете береді, мынау жаңағы жирный кожаға арналған. И осындай шампунь бар.